Сәлеметсіңдер ме, балалар? Көңіл күйлерің қалай? Бүгінгі ұйымдастырылған оқу қызметіміз – сауат ашу негіздері. Тақырыбы – х дыбысы және әрпі. Кәнекей, балалар, жақсы көңіл күймен менімен бірге шаттық шеңберін қайталайық. Қуанамын мен де, қуанасың сен де, қуанайық, достарым, арайлап атқан күнге. Жарайсыңдар, балалар! Бүгінгі х дыбысын өту үшін мен сендерге Дана әжейдің сиқырлы кітабын ұсынамын. Біз сіздермен әліпбиді оқуды бастаймыз. Бұл кітап «Әріптер мен сөздердің сиқырлы әлемі» деп аталады. Кітап жай кітап емес, сиқырлы кітап. Енді, балалар, мұқият зер салып қараңыздар. Бір, екі, үш. Х әрпі. Х әрпі. Жиһаз. Жиһаз. Айдаһар. Айдаһар. Гауһар тас. Гауһар тас. Жарайсыңдар, балалар! Ендеше, бәріміз бірге сергіп алайық. Бізге ағылшын пәні мұғалімі Салтанат апай келіпті. Кәнекей, Салтанат апаймен бірге сергіп алайық. Арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам. А давайте петь быстрее. Арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам, арафи, арафи, гули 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 рам сам сам. Жарайсыңдар, балалар! Біраз сергіп алған боларсыңдар. Енді менімен бірге қайталаймыз. Х дыбысы – қатаң дауыссыз дыбыс. Х дыбысы көк түспен белгіленеді. Кәне, балалар, х дыбысы қандай дыбыс? Жарайсыңдар, балалар! Енді сендерге үйге тапсырма: айдаһар, жиһаз, гауһар сөздеріне дыбыстық талдау жасау. Жарайсыңдар, балалар! Бүгін сендер сабаққа өте тамаша қатыстыңдар. Ата аналарыңмен бірге тапсырманы орындап, маған кері байланыс жасаңдар. Күтем. Сау болыңдар!